Құрметті оқырман қауым, Ақтоғай орталық кітапханасы сіздердің назарларыңызға 2022 жылдың мерейтойларына арналған «Бүгін менің туған күнім» атты кітап көрмесін ұсынады. Бұл кітап көрмесі ақын жазушылардың өмірі мен шығармашылығын насихаттауға арналған. Көрмеге көрнекті ақын жазушылардың, атап өтсек, Мұхтар Әуезов, Мұхтар Шаханов, Ғабит Мүсірепов, Дулат Бабатайұлы, Дихан Нәбілов, Әзілхан Нұршайықов, Сырбай Мәуленов, Дулат Исабеков, Әміре Қашаубаев, Ораза Бағланова, Ғазиза Жұбанова, Күләш Байсейітова, Зейін Шашкин, Шерхан Мұртазаның кітаптары, естелік фотосуреттер, нақыл сөздер мен дәйек сөздер қойылды. Көрме жыл бойы жұмыс істейді. Құрметті қауым, сіздерге әрдайым кітапханамыздың есігі ашық. Келіңіздер, оқыңыздар.